Eşhedü en la ilahe Союз рабочих и крестьян, Красной армии, прочих, честен и расторжим. Кулаки и очень богатые крестьяне пытаются устраивать восстание против советской власти, но их ничтожное меньшинство. Ateizmden bastau üçin sel tarihqa şegin şasa kerek sıyaqtı özlerinizge belgili. Halifat ikiye bölündü. Batıs halifat, şıqıs halifat. Ösi zamanda İspaniyanın, Portugaliyanın halkları Müslüman bolğandarın biri bilse biri bilmeydi. Jalpı bökül uyumdar İslamğa şabul jasağanın osı waqta deyin toqtatqan joq. Sırtkı küştür. Belgili Karl Marx'tı jaldap jana teoriya kurguzdu. Ol elgi taptık teoriya. Aytalıq jumışı tappenen jumıs beruşu. Ol Marx'tın tilinde kapitalistin arasında bitpeytin antagonistik karama kayışlık bar degen teoriya kurdu. Bul ne şınına gen kezirde şındıkta jasıru, şındıkta perdileu dep tüsünü kerek. Sebebi Belenin bärlığı jañağı akşanı ösim menen, riba menen, procentpen beruwde. Sonu jasıru üşin taptık teoriyasın kurdu. Ol teoriyanın koldanu alanı yetip Resiydi paydalandı. Anau Gersin, Plekhanov, Ulyanov, tağı basqa revolüsyonerlerdi olar qarjılandırdı. Solar arqılı barıp, Resiydin işine tolıp jatkan ağımdar engizdi. Resiydi elsiretti. Onu endi bilesizdir, keyin sol 17-nji yılgı aldımen Fevral revolüsiyası, sonan keyingi Kazan tönkerisine alıp kelip ulaştı. Sonan keyin barıp, bolşevikter bilikke gelip, keyin sol Marx'ın teoriyasına negizdelgen memleket kuruldu. Sovet zamanında Tərbiyeləgəndə ol oyumuzu da, qasiyyətimizi de, qaşan da şetke burmalaşı ömür oldu. Biz de dinge közümüzü de qaratqan joq, tilimizi de tüsündürgən joq. Biz qaşan da dinsiz özümüzün dinimizi bar ekenin de, joq ekenin de bilmeytin zamanda tərbiyelənib, sol zamanda ömür sürdük. Ateizmin kerek jeri ne üçin? Bu jerde ateizmge toxtasak, ateizmin kerek jeri ateizmde jañağı ribaga ruxsat, qılmısqa ruxsat, aldawğa ruxsat, tolıp jatqan kazir körip otqanday homoseksualizm, lesbiyanstvo tağı tolıp jatqan bälelerdin bärine ruxsat etedi ateizm. Al kazirge hristiyandar da, kazirge yahudiler de
İslam bolsa da ribaga karşı. Sonuctan ateizm de ornattı. Ateizm ornattı meneki eser degen memlekette ateizm memlekettik ideologiya retinde jürüp turdu. İlip turdu. Sonmen birdey tırnakşanın içindegi ğılımi ateizm, ateizm degen sabaqtı bökül oku orındarında okudu. Elder emtihan tapsırıp sonu mengerdi. Sonan keyin kez gelgen oku ornında, kez gelgen balabakşada, kez gelgen mekemede ateistik tärbiye degen nerse jürüp jatdı. Oğan toqtaw bolmadı. Mine ateizmin keregi jaña aytqan sol akşa çıkarışı bankerlerden müddesin orındaydın ribanı ösümde procentte aktavuşun o ateizmde yengizdi. Al kenges devrinde bizler ömür sürdük. Osu nersege duşar bolduk. Bırak tüsünetin adamdar dürüst tärbiye görgen kişiler eş vaqtta ol ateizmde moyındamadı. Marx bulay dedi, Lenin bulay jazdı dep ateizmin emtihanı tapsıruğa tura keldi. Al jaratuşu iyege kümän keltiru ol biletin dürüst tärbiye görgen kişilerde ol bolğan joq. Al jañağı sınaqtan ötü üşin jañağıday jol menen ötüge tura keldi. Sonda etip bizdi mankurt etip koydu. A bul kezde bizde senim degen kalgan joq. Senimsiz ömür sürü degennin özi жабай адам менен тең деген сөз. Маңкурт болуп кетесиң. Сен Алланы да танымайсың, әке-шешеңді де танымайсың, қасында жүрген адамдарды да адам деп есептемейсің, бір жүрген мақлуқсың болып кетесің. Вот сол жағдайға біз келіп жеттік. Ішетініміз арақ болды. Болмаса бір-біріміз соғып, бір-бірімізді жағы қолдан келгенше азап беріп, сөйтіп жүретін бір жабай өмірге келдік. Sol ömürdü sürdük. Onu hiç kim sol ömürdü körgen adamlar onday bolgan joq dep ayta almaydı. Da tärbiyeleginde tärbiyelewge tırıştı. Tärbiyelegende mektepte bilim beruwge tırıştı. Jağday aksız tärbiyelew, aksız yemdew degen boldı. A biraq bul jerde adam balasının en tüpkü kasiyetine пайда келтіретін, оны тәрбиелейтін тәрбие болған жоқ. Ол заманда исламның жалпы кез келген сенім иелерінің жағдайы мүшкіл болатын. Себебі исламға ғана тоқтасақ, бүкіл Қазақстанда санаулы ғана мешіттер қалды жұмыс істейтін. Ал қалғандарының барлығын мал қора, қойма, тағы-тағы нәрселер етіп жіберді. Көптегені қиратылып кетті. Bir ғана мысал келтірейін. Қызылорда облысының Жалағаш ауданының қазіргі территориясында белгілі Қалжан ахун деген кісінің атақты Көгілташ медресесі үлгісінде салынған үлкен медресесі болатын, сол жерде мешіт болатын. Сол большевиктер кезінде сол мешітті, сол жердегі дүниенің бәрін бұзамыз деген. Бірақ Алла Тағаланың құдіретімен солары іске аспай қалған болатын. Бұзам деген техникасынан өрт шығып, адамдар қорқып қалған болатын. Бірақ өкініштісіз сол Қалжан ахунның мешітінің төңірегі қазір зират болып кетті. Ал мешіт осы уақытқа дейін тұр. Адам баласына өзінің жеке меншік дүниесі болу керек деп ойлаймын. Себебі ол өмір сүру үшін жеп ішіп киіну керек қой. Ал енді екінші жағдай сенім болу керек. Вот сенімсіз адам баласы еш уақытта адаммын деп айтуы мүмкін емес, болмайды. Бізді совет заманының қалай тәрбиелеген? Бірінші біздің бар дүниемізді тартып алды. Ештеңені қалдырғаны жоқ, жұрдай етіп қойды. Тек алатын жалақың бар, істейтін жұмысың бар, қалтаңда партбилетің болса адамсың, болмаса түкке тұрмайтын ешкім адам сияқты бірдеңесің. Әлгі жұмыс істеп тұрған мешіттердің өзі, мешіттің қызметкерлерінің өзі қатаң бақылауда болатын. Олар не айтып жатыр, кіммен кездесті,
қалай уағы жүргізі соның бәрі бақылауда болады. Міне, осындай заманда біздер есейіп ер жеттік. Ұлы Отан соғысы патриотизмнің айқын көрінісін көрсеткен ақиқаттың ұлы сағаты болды. Қуғын сүргінге ұшыраған мыңдаған мұсылмандар діни басқарманың өкілдеріне, жабылған мешіттерге қарамастан, мұсылман үмметінің өкілдері өздерінің патриоттық міндеттерін атқарды. Тоғыз 43 жылы Сталиннің жаңағы ең бір неміс фашистерімен шайқастың қиын кезеңінде рұқсат берген Калинин басқарған СССР үкіметіне тапсырма береді. Әр-әр жерлерде, көпшілік шоғырланған жерлерде православия шіркеулерін ашындыр, мұсылмандар көп шоғырланған жерге мешіт салдырдыңдар, дінге аз-аздап сондай рұқсат берген кезі болды. ...1943 жылы Ташкентте Орта Азия мен Қазақстан мұсылмандарының алғашқы құрылтайы өтті. Оған Қазақстан делегациясын Шейх Абд Әл-Ғаппар Шамсудинов бастап барды. Қазақстанда қазият құрылып, Шамсудинов қази болып тағайындалды. Абд Әл-Ғаппар Шамсудинов Өскеменде туылып, Қазан медресесінде білім алған. Құран Кәрімді жатқа білген хафиз 1946 жылдан Орта Азия және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының республикамыздағы өкілі Алматы қаласының имамы болған. Республикамыздың түрлі облыстарын аралап, мешіттердің жағдайларымен танысып, имамдардың жұмысын үнемі назарында ұстаған. Құрылтайда Орта Азия мен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы құрылып, төрағасы әрі бас мүфтиі болып Ишан Бабыхан Абдулмаджитхан сайланды. Ишан Бабаханды Мәскеуге Сталин қабылдауын ұйымдастырады. Бірге отырып, Сталинмен шай ішіп, бүкіл мұсылмандардың ахуалдарын сөйлесіп, содан кейін Сталин көңілденіп, мен сіздерге рұқсат берем, Орта Азия және Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасын құрыңыз, анау бұрынғы 26 жылы тартып алған бүкіл мүліктеріңізді, мешіттеріңізді, орталықтарыңыздың бәрін қайтып береді, және де қаржылай жағынан да, құрылымдық жағынан да, барлық жағынан да көмек көрсетіледі деп сол жағдай жасаған сондай оқиға болған болатын. Осылайша құрылтай жиналып барлық мұсылмандарға біз мұсылман діндарлары әрі Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан, Қырғызстан және Қазақстан мұсылмандарының өкілдерінің жалпы мұсылмандардың атынан осы үндеуді «Ей ұлдарымыз бен қыздарымыз, сендерге жолдаймыз». Сендерде өз қалықтарыңмен бірге ұйық тірескен күйде айбатты арыстандай жауға қарсы шығыңдар. Оларды жеңіңдер. Нәтижесінде біздің жерімізде олардың бірі де қалмайтындай болсын. Жеріміздің бір тіліміне дейін қорғаңдар. Қатарларыңды темірдей тәртіппен толықтырыңдар. Біз Аллаға иман келтірген әрбір азаматты біздің солдаттарымыздың жеңіспен оралуын тездетуін сұрап, Аллаға дұға жасауымен сұраймыз деп жазылған үндеу таратты. Осы кезеңдегі мүфти Бабахан Ишан өз қоластындағылар мен жалпы халықты майдандағыларға көмектесулерін тоқтатпауларын қадағалады. Ол халықтан майдандағы әскерлер үшін киімдей, мейлі тамақ пен ақшалай, қару-жарақ болса да көмек жинауын жалғастырды. Асыраушылары майданға аттанған отбасыларын да көмектен тыс қалдырмады. Орта Азия және Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы майдандағыларға көмек көрсеткен. 1,280,000 рубль, 117,000 рубль облигация түрінде, 93 тонна азық түлік, 90 бас ірі қарамал. Сәдуақас Ғылмани 1890 жылы туылып, 1972 жылы қайтыс болған. Сәдуақас Ғылмани 1890 жылы Ақмола облысы Ерминтау өңірінде дүниеге келген. Ол Ерминтау өңірі Ақмола қаласы мешіттерінің алғашқы имамдарының бірі. Сәдуақас Ғылмани 1952-1972 жылдары Қазақстан қазиятының қазиі болған.
сондай-ақ Орта Азия және Қазақстан діни басқармасының мүшесі қызметін атқарды. Бүгінгі күнде Астана қаласында Сәдуақас Ғылмани атындағы мешіт бар. 70-ші жылдары Құран туралы жала мен өтіріктерге қарсы атты кітап ел аузынан жиған терген бес шешендер мұрасын даярлады. Құран кәрім аяттары мен хадистерді, мәулит өлеңдерін, діни сауалдарға жауаптар мен діни уағыздарды әзірлеген. 14 тараудан тұратын әйгілі Калила мен Диманы қазақшаға аударды. Қазақстан Ғылым Академиясының тапсырысымен Әл-Фараби шығармаларын араб тілінен тікелей қазақ тіліне аударуға атсалысты. Жахия Қажы Бисенбайұлы 1932 жылы Омбы облысында Любин ауданына қарасты Қазақ ауылында дүниеге келген. 1959 жылы Бұхарадағы Мир араб медресесінде оқуға түседі. Осы білім ордасында 10 жыл оқыған Жахия Бисенбайұлы оны үздік бітіріп шығады. Сол кездегі Өзбекстанның бас мүфти Бабахан Ишаннан тәлім алады. Кейін Алматы қаласының бас имамы болып дінді насихаттайды. 1972-1979 жылдар аралығында Қазақстанның қазиі болып діни істерді атқарады. Бұл оның ислам дінін өркендетудегі ең бір қажырлы тер төккен жылдар еді. Сондай-ақ Құдайға шүкір мінекей өзіміздің сұлтанымыз, өзіміздің президентіміз, өзіміздің еркіміз өзімізге тигеннен кейін дініміз көтеріліп, мұнарамыз жоғары шығып, мешітімізді жаңадан қолымызға алып жатырмыз. Қадамдарыңыз құтты болсын. Ратбек Қажы Нысанбайұлы 1940 жылы оңтүстік Қазақстан облысының Келес ауданындағы Ғани Мұратбаев атындағы кеңшарда туылған. 1957-1958 жылдары әскери парызын өтеп, алғашқы білім жолы 1958 жылы Бұхарадағы атақты Мир араб медресесінен басталған. 1964 жылы ол медресе мен Бұхара педагогикалық институтының тарих факультетін бітірген. 1968-1969 жылдары мектепте тарих пәнінен сабақ берді. 1969-1975 жылдары Ливия университетінің шариғат және заң факультетінде оқып, лицензиат ғылыми атағын алып шыққан. Одан кейін Қазақ ұлттық ғылым академиясының тарих мамандығы бойынша аспирантурасын бітірген. 1975-1979 жылдары Орта Азия және Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Қазақстандағы қазиат хатшысы болды. 1979-1990 жылдары Орта Азия және Қазақстан діни басқармасының мүшесі Қазақстанның қазиі болып діни істерді атқарды. Мен 1975 жылы арабияны бітіріп келгенде Қазақстанда 25 ақ мешіт бар екен. Ал енді 90-шы жылға дейін 68 мешіт аштым мен. Сонда 25-ті 68-ге қостан 93 мешіт болды. Осы екі арада 68 мешіт ашу, ол уақытта рұқсатты Москвадан рұқсат алатынбыз. Совет по делам религии при совете министров СССР деп атайтын. Оның төрағасы академик Күрәйетов болады. Сөйірден рұқсатпенен ғана ашылатын. Сонда 68 мешіт ашу, әрбір мешіт ашу, бұлайша айтқанда екінші дүниежүзілік соғыспен барабар десек бола береді оның жерде. Сөйтіп осындай дінімізді көркейту үшін Қазақстанымызға қазақ ислам дінін көркейту үшін істелінген істің бірі осы. Меркедегі мешіт жығылайын деп тұрғанда әшейін қамыспен жабылған бір жаппа, соны бір түнде бүлдіржмен сүздіріп жерінің барын. Ол мешіті жоқ қылып, ар жағынан мешіт салуға рұқсат беріп кетті. Сөйтіп соны салған екен Москвадан Совет по делам религии при совете министров комиссия келіп тексеріп, бұл не деген сұмдық деп, оны кейін оның барын жақсылап түсіндіріп, мынандай басып қалайын деп тұрған жерден аман алып қалдық. А бірақ орнын жылжытыптың жоқ, орны сөйірді, оны кім айтып отыр деп, одан құтқарған бір жерім бар. Оны кейін, мынау мешіт ашқанда қиыншылықтың бірі мынау шелектегі мешіт. Мешітті аштық, қазақ, ұйғыр болып, қол қойып, 30 адам жіберіп, ашқаны кейін, ашатын қол вақытта Алматы облысының да
идеология жан Сыргабаева деген әйел басқарады екен. Барып ашып келдік. Бір күн ұзбандайды, аға жабылып қалды. Неге? Оның балдарым бар, мектепте директор екен, не деген, өйтіп, бүйтіп еді. Біз жазғанымыз жоқ деп арыз беріп, барып қайтадан жабылып қалды. Олардың бәрін шақырып алып тұрып, сығып, қараңғы көрге кіргенде, есігі жоқ, тесігі жоқ, тыржалаңаш жатқанда, нәңкір мүңкір келгенде, не деп жауап бересіңдер дедім. Қалай сендер өтірік айтып, маған осылай деп, анерге былай деп айтасың. Қайтадан сол қорқытып жаздырған адамдардың атын жаздырып тұрып, аттарын атап-атап тұрып, Москваға жазып, екінші рет қайтадан мешіт аштық. Ашқаннан кейін мектептің қасында болмау керек, мекеменің қасында болмау керек, больницаның, емхананың қасында болмау керек, поштаның қасында болмау керек деп жүріп, оу, шелектің сыртындағы мазардың қасынан беріп тұрды. Оның кейін барсам мазардың қасында тұр. Оның кейін райкомға кірдім, бұл қалай? Олар неше түрлі аурумен өлген адамдар. Оның ауруы жоқса қалай болады? Сіздер мұсылмандар өле берсін, апар бердіре көмі берек деп отырсыңдар ма сендер? Мынауыңыз, агар нағылатын болса, санитарный шақырамда, қазір барын акті жасатып, оны кейін басқаша мәселе көтерем деді. Ойбай, айналайын, мұна жер қосып берейін, және екі қатар ағаш егіп, мазарды көрінбейтін қып, жол сап берейін деп. Жолын салып, екі қатар ағаштарды егіп, екі қатардан төрт қатар, екі жағына. Сөйтіп, мазардан бөліп, және жер қосып беріп, зорға қолдылған. Мен осындай қиыншылықтарды айта берсек, өте көп. Бұндай нәрселер өте көп. Оны кейін мешіттердің бәрі әбіржіп кеткен, мәселен, арыстағы мешітті алатын болсақ, бір бөлмеде, сол бір бөлменің ішінде әжетханасы және намаз оқиды. Ол шариғатқа да, мынау медицинаға да тура келмейтін нәрсе ғой. Соның барын райкомға айтып, кейін ол ойбай мешіт салып берейін қазір деп, ол анандай мынандай қып екі үш жылға созып, оты салып, сөйтіп зорға құтылған. Ал кейбір мешіттерге барсақ, сиырлар, ешектер кіріп көлеңкелеп тұрады екен. Сондай жерлердің бәрін ретке келтіру маған оңайға түскен жоқ. Бұндай ауыр жағдайлардың бәрін басына. Сонда Қазақстанда 25 мешіттің имамының екеуі қазақ екен. Біреу Түркістанда шал 90-да, біреу Арыстағы мешіт 80-де, басқасы басқа, ағайындар қазақша білмейді, қазақтың тілінде білмейді, әдет құрбында білмейді. Қазақ ессірінің діни уәкілі жолдас Тотановқа мәлімдеме. Құрметті Тотанов аға, сізге Қазақ ессіріндегі мұсылмандар жайынан қысқаша мәлімет бергім келіп отыр. Ол мәселе мыналар. Қазақ ессірі одақтас республикалардың ішіндегі ірі республикаға жатады. Көлемі кең республика. Бірақ бізде әлі күнге дейін шешілмей келе жатқан мәселелер бар екен. Ол мәселе кадрлер дайындау жағдайы өте нашар қалған екен. Қазір бізде имамдар 90% қарт кісілер, жастары 70, 80, 90-нан асқан. Бұлардың орнына Құдай сақтасын, дайын кадрлер жоқ. Бұлар өліп кетсе не болады деп Қазақ ессірінің қазы Нысанбай Бұратбек қажы 1982 жылы жазған.